Денрон. Одан тағы да отырып бір Ой, чё неге там, е? Заказ беру керек еді. Так, е, қалай жағдай? Е, Айшуақ, давай кірсе, Ей, кірсе, давай, жақсы, давай, чё там? кірсей, чё там, қалай жағдай? Чё там, Базар мен, в жоқ, общем, мен келеді деп қызыл кілем төсеп қойдым ба? Е, еще подарок беріп қоясың ғой еще. Жаңа жыл басылмай Е, жатыр. ба. 64 штук 64 подарка дейсің ғой. Ішінде шоколад, Чё там? кәмпит, Е, анау, мынау, сатып бар ғой. Компьютерің кім? Е, компьютерден кеше ема күйіп кетті ғой, бір ойын жазып едім, бір Майнкрафт па, бірдеңке ойын жазып едім, күйіп кетті ғой. Компьютерің игра слабый ойнап екен, бір Майнкрафтты көтере алмайтын болса. Иә, сол. Мен 1 гигабайт озу ғой, в общем. 1 гигабайт озу? 100 Майнкрафт бір 100 жегенде, білесің ба, 8 гигабайт озу жейді. Да, ну, Иә. Бә, сен не үшін түтін шығып жатыр, үй өртенер зат ғой, ема. Пожарный шақырып, анау мынау паника болды ғой, в общем, чё там, не істеп жүрсің ауылда? Қонаққа ма, как всегда? Сол шаршап кеттім мен, бір сен қасына келіп демалайыншы деп келгенмін ғой. Е, мен ауылым сендерге көрдіңдер ма, ана зона отдыха ғой ғой, короче. Е, мен де как раз бізді бір демалуға бара жатқам, сол дос таба алмай жатқам, ешкім ответ Қойш. бермей жатыр, ана Руся, Джонни сол иә. Менімен барасың ба? Бір остров бар, короче, суға түсіп, кайф ұстап қайтамыз. Еще вулкан бар сол. Қой, е, қандай остров ол? Ана Бранен Кива, мынау Бранен Кива бірдеңке болып жүрсе. Мен де өзім мына Бранен алып алайын, мә, саған қазір заттар беремін. Как раз келіп қалдым ғой десеңші, как раз келіп. Иә. В общем, Сол бір остров. Короче, ютубтан шаршап кеттім мен, бір жағын қысқасы айтқанда ше. Күнде видео түсіріп, осы подписчиктер үшін күнде видео түсіріп жатырық. Енді лайк басып жатыр, сол үшін давайте, достар, лайктарын басып отырыңдар. Давайте лайк басыңдар, лайк басыңдар. Айшуаға 100 000 подписчикқа жеткізіп тастайық жаңа жылға дейін. Жаңа Иә, жылға. 100 мыңға жетіп жатық жаңа жылға шейін. Кеттік. Давайте, давайте. Маған 10 мыңға жетіп тастайын, енді 10 мыңға аз ақ қалды, достар, чуть-чуть қалды. Давайте, чуть-чуть Е, бірден қалды. шығып кете салдық қой біз деген. Айтпашы, қандай жер, маған айтсай сен. Мен де барам, барам деп шыға салдым. Е, в общем, бар ғой, о деген бар, қайықпен бару керек, айтпашы, қайыққа тота ағаш қазайықшы. Огородын ақырындап 5 пайла ағашын қазып алайық бүйтіп. В общем, айтқанда, сол островта ешкім білмейді, прикинь, мен ғана білемін. В общем, Google картадан тауып алғансың ғой, необитаемый остров дейді ғой, короче, ешкім жоқ, адам жоқ, в общем, остров. Еще су деген тап таза ғой, ема. Мә. Дубай сияқты ғой су. Мә, маған да скрафт етсеші. Давай, давай, запасқа тағы да бір қайық жасай салайын, төртеу, еще сынып қалып жүрсе, мә. Ана кімдер бармай ма екен, Руся, Джонни, Адиколар жылап жүрмесін. Соны айтамын, ема, бізге ана Е, кайф. Қайта айтпай ақ қой, айтпай ақ қой. Сол жаққа барып суреттер түсіріп, видеомен звондап дейді. Е, давай. Іштеріңді ашырайын. Кеттік. Давай, давай, көптен аш дейсің ғой. Ана пляжда жатып алып деген, ә, қыздардың бәрі, Руся, ой, Адико, Джонни. Көттері қарсы. Кеттік. Қараңдар, су, пу, кокос макос, а так көттен ашысың. Сен сен ауылыңда болото қаяқта? Баратын жол. Су болу керек мына жақта, өзен ба, сонымен мында су болу керек. Суға отырып, в общем, қайық, ой, суға деп, қайыққа отырып, в общем, кету керек қой. В общем, бір екі сағаттай жүреміз қайықпен. Че там, андай не Опа. жоқ па сенде, құсып, анау мынау болмай ма қайықта? Ой, Құсып, жоқ. тышып дегендей. Жоқ, ей, ондай жоқ. Е, мынау ма? Е, все, все нормально. Алдымызда бір бәле көрсетіп тұр ғой. Мына е, әне, әне, әне. Тұр ғой міне, тупой десе, тупой. Иә, иә, осы жақ, осы жақ, по-моему, мында бір тесік болу керек. Е, в общем, Тесік? отырамыз, бір тесік болу керек. Міне, мына жақта шахта ма, короче, в общем, жүрсеші. Сосын қазір пауза қойып қоямыз. Қарсы, қарсы. Кеттік ал. Не қылдың? Бір сағат мен жүрдім. Өзің жүрген Бір лодканы сағат мен сындырып, жүрдім. менікіне отырып алып. Тесіліп В общем, кетпесін бір астына. сағат сен жүресің, бір сағат мен жүремін. Тесіп кетпейтін шығар екеуміз, ема, салмағым енді білмеймін мен, менікі енді салмағы Тоқта, ауыр, сенікі жеңіл шығар. Көрініп тұр ғой бір Е, бәле. е, Айшуақ, тоқта, чаңты көбейтемін, чаңты көбейтемін, жүре бер, алда жүре бер. Көз очкиіңді киші, ана линзаңды ма, киші көзіңе. Еба. Линзаны кидім, кидім, кидім. Осы ма? Мынау, Айшуақ, Е. келдік, қара, жүрсе алдыға. Осы ма? Ема, қыздар жоқ, достар, қараңыздар. Иә, иә, осы. Апа. Он ема, қарасай. Еба. Кокос өседі мында, енді кешке дейін кокос жейміз, қарасай. Зат анау төбеде Осы. Тұрған бұлттың арасында. Сол вулкан ғой, вулкан. Қой. В общем, лава ағады, анау мынау, жылынамыз, если че, сол жаққа деп па. Жоқ, лава Короче, мында ақса. Кокостар өседі ғой Ертең мында. біз демалып жатсақ, үстімізге лава ағып жатса, не істейміз ал? Енді несие, қорықпа, ол жақ, мына жаққа түспейді лава. Мен интернеттен қарағанмын кішкене. Бұнда Е, ученыйлар базар бірдеңке жоқ. зерттеген, в общем. Бір үй түріне демалатын адамдардың үйі ма? Демалатын адам үйі ғой деме. Біз че біз мұнда жалғыз емес сияқтымыз, ә? Жүр, амандасып кетейік па? Ата тұр екен ішінде. Ата тұр. Да ну на. Кет, кет, кет. Так, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, ата, қалайсыз? Сіз Так, бұл так, жерде не тұрасыз дейді? ба? Не дейді? Ойбай. Ема, қарашы, жоқ, не дейді? Эх, балаларым, сендер қайдан жүрсіңдер? В общем, көп сөз, боқ сөз. Менің немеремді біреулер ұрлап кетті, құтқарыңдаршы. ПЖ дейді. ПЖ дей ма? Да ну, че там, көмектесеміз, ата, түрін қарашы, ема, ақ сақал дейсің ғой. Жоқ, ата, А, түсінбедік біз, қандай немере айтып тұрсың, қандай ұрлап кеткен? В общем, вулканның ішінде дейді ғой. Қой, сөйтіп айтып отырмын. Иә. Қандай немере, түсіндіріп берсеңізші сіз деген енді. Қандай немере айтып отыр? Так, не дейді? Құлағыма сыбырлап отыр, тоқтай тұр. Не деп отыр? В общем, бір күшті күшті киім киіп алған немере дейді, модный киім киіп алған, андай басында не басында орамал бар дейді, анау қызыл бір дейді. Не істейміз енді? В общем, құтқарса құтқарайық, бірақ кішкене құтқармастан бұрын жүре өтейік те мына жақта. Не Все, давай, ата, короче, давайте. Кеттік. Ема, осы тұр әдемі. Е, мына Солға. жаққа жүрсейші, қарасай. Қайқа? Артқа, артқа жүрсе, артқа. Ема, мына қарашы, гүлдер өсіп Пальма тұр екен, дейсіңдер ғой. әп әдемі остров. Еба. Жестко жер Е, мында тауып остров ғой. кәдімгідей. Е, базар жоқ, енді осы жаққа жиі келіп тұру керек. Мына вулканды Е, қара. кайф Е, тоқта, тоқта, ватсапқа кірші. Звондашы ана русияларға. Джонни мен Адико Руся, ше, Так, так, групповой так, так. звондашы. Так. Е, мында сиястан отыр. Сеть ұстамай ма, не? Ема, қара. Е, Не? я шок, гепард жүр, қара. Ма, білесің ба, қандай жыртқышан? Жабайы аң ғой бұл деген, көріп тұрсың ба? Е, родной. Как ты? Е, қашып бара жатыр ғой анау. Берген. Ема, лавина. Е, ма. Екеуі жүр. Қане екіншісі? Ақ! Ема, ұстау қиын ғой мыналарды. Ема, Жестко шаршадың ба? жүре берсін. Су деген еще неге? Ане, тұзды су Тап екен екен. таза, еще Көп түссең, арқан ашиын деп тұр ма, көп түссең. Ол одан емес, Енді тупой. кезекте баланы Сен құтқарайық. просто күннің астына күйіп кеткенсің ғой. Мынаны қара, мынау ма вулкан дегенің? Ауды. Ема, вулканға неге тезірек анау баланы қазір вулканға лақтырып жүрсе, жаман болады. Біз виноват боламыз. Е, қандай бала, жындысың ба? Біз виноват боламыз дегенде. Біз сөз беріп қойдық қой, құтқарамыз деп. Кім сөз берді? Е, пофиг, тез құтқарайық енді. Ничего, біз төбесі мықтымыз да, төбесі. Е, ладно, ладно. Мутанттардың Кет, бәрі. ойбай, ема, шошып жүр мына жақта. Жын екен ғой, мә, мына мынау, а, айтпақшы, мына островта деген, мында несімен танымал ғой, в общем, андай гепард та көп жүреді осы островта. Қойшы. 60% жануар, Сондай жартысы ма, гепард қой, в общем. Иә, Е, ма. в общем, интернетте түні бойы отырып зерттегенмін осы жерде. Қарап, кішкене Google картадан дегендей. Мен мына жақта ыңғайсыз Так. сені түстер бір көзді шағыстырады. Соны айтамын, қазір пауза қоя тұрайық енді, мына үстіңе мінгенше қазір жарты сағат өтеді. Деп пауза қоямын. Мой көз атып жүр ана Денрон. Так, бір, екі, үш. Ема, айшуақ, че там, қара, ема, ысып жатыр ғой мына жерде. Айбай, терлеп кеттім. Е, балап отыр ғой. Итеріп жіберейін ба? Е, жынды ма, ема, лава түскен жеван жоқ. Е, ән тұр астыда, шахта, шахта көріп тұрмын. Сол Қандай жақта ғой шахта? деймін, жаңағы немересі. Қандай немере? Е, қумашы, жаңағы немере ше. А, Е, байқасың, е, аяғын сындырып жүрмес, ема, қазір важный моментте дейді ғой. Тоқта, тоқта. Дайынсың ба? Е, е, бері кел, бері кел, ана ақыры неде тұр, мына қара. Ема, мынау ма модный бір бәле деп отқан? Ё-моё. Бері кел, Давай, ана. айыр, Айшуақ, айыр мынауды, айыр, Ей, айыр, айыр, уже, айыр. Давай, давай, соңғысы қалды, екеу. Алмадан же, алмадан же. Лаваға өлтірсе, лаваға түсір. Все. Е, сен, Ё-моё. ә, немересі Бері кел. тұр ғой, анау немересі деген. Мәссаған. Е, ашық қой, шықпайсың ба? Давай, давай, сындырсек, ма, шықсын нормально. Ема, Тупой аяқ оқу, қалып кеткен ғой. қалам баласы, қалам баласы, аналардан қорқып отыр да. Шықты дейсің, Вертушка атаң, теппейсің бе, жағын? атаң күтіп отыр, мен ана лодкамен бар да, құр. Е, лодкамен лавадан сығыр несі, в общем, біз деген қазір, в общем, кеттік, Айшуақ, егер үшін баланы құтқарып астына түсе берейік. Кетті, е, өзі бара алатын шығарсың, болды, бандиттерді өлтіріп тастадық, біз деген кеттік. Біз деген демалуға келгенде бір миссия істеп кеттік қой. Соны айтамын, кеттік, е, демалайық барып. Давай, come on, let's go деп пауза қойдым. Қанша минут болды видео? 9 минут болды. Так, ема, Денрон. Мощный қылып істеп тастадық ғой отыратын жеріміз, е? Так, күте тұр, басқан жоқпын. Скайникада отырып алыпты өзі. Бір, екі, үш. Ема, достар, о, Қараңыздар, қалай кайф демалып жатырмыз. Жатамын Қанша мен, орындықтар бар. Жатамын мен адан. Так, ема, кеттік ал. Түнде жат. Отыра аласың ба? Отырып дейсің. Ойбай ау. Қыстырып дейсің ғой. И, достар, қараңыздар, мында біз палатка жайып қойдық. Мына оранжевый, айшуақты, қызыл менікі. В общем, мында бізде кола бар, мінекей, барын жаңа сатып алдық. Кола мала. Терлай, әңгіме былай, ана немересін апарып бердік атасының қолына. Сол не, ата бізге кішкене көмектесті коламен, анау мынаумен. Иә. Е, суға түсемін мен, кеттім е, терең жаққа бақа деп. Давай, давай, мен онда мен мына жат, загар аламын мен, кет бір. Иә.